Сәлеметсіздер, мен нөмір 103 Қаракөл орта мектебінің 10 сынып оқушысы Төлеуова Нұрлы. Бүгінгі менің жобам смарт қармақшы ақылды жол жақсысы. Қазіргі таңда көлік саласы қарқынды дамып келеді. Әсіресе смарт көліктер мен электромобильдер кеңінен қолданысқа еніп жатыр. Алайда технология дамығанымен жол қауіпсіздігі мәселесі әлі де өзекті болып отыр. Әсіресе ауылдық аймақтарда интернеттің болмауы, жарықтың жеткіліксіздігі және де күтпеген қауіптердің көп болуы жол апаттарының артуына себеп болады. Жобамның өзектілігі ауылдық аймақтарда жол жарықтығы жеткіліксіз, мал қараусыз жолға шығады. Түнде көріну деңгейі өте төмен. Нәтижесінде көлік соқтығысы адам жарақаты және де мал шығыны болады. Осы мәселені шешу мақсатында мен интернетте жұмыс істейтін бақылау бағанасын ұсындым. Бұл жүйе жол жиегіне орнатылып, камера мен сенсорлар арқылы қоршаған ортаны үздіксіз бақылайды. Қауіпті жағдай анықталған сәтте GSM модуль арқылы қолданушының мобильдік құрылғысына бірден хабарлама жіберіледі. Зерттеу мақсаттары мен міндеттері. Мақсаты түнгі уақытта жолға шыққан малды автоматты анықтап, жүргізушіге жедел ескерту беретін құрылғы жасау. Және де міндеттері жол қауіпсіздігін зерттеу, түнгі қауіп факторларын талдау, сенсор технологияларын қарастыру және прототип жасау және тиімділігін дәлелдеу. Бұл жүйенің басты артықшылығы Wi-Fi желісіне тәуелсіздігі, яғни ол ұялы байланыс бар кез келген жерде жұмыс істей алады. Сонымен қатар күн панель және де аккумулятор арқылы қуат алып, толық автономды түрде жұмыс істей алады. Ақылды жүйе 3 бөліктен тұрады. Сенсор, микроконтроллер, ескерту жүйесі, негізгі схема қауіпті анықтайды, ақпаратты өңдейді және де белгі береді. Бұл принцип заманауи интеллектуалды жүйелерге негізделген. Менің жобам смарт көліктер мен электромобильдер бағытымен тікелей байланысты. Себебі болашақтағы көліктер тек қозғалып қана қоймай, жол инфрақұрылымымен де байланысты болуы қажет. Ал мен ұсынып отырған жүйе сол ақылды инфрақұрылымның бір бөлігі. Ол көлікке алдын ала қауіп туралы ақпарат беріп және жол апаттарының мүмкіндігін алады. Мысалы, Жапонияда инфрақызыл сенсорлар, Германияда ультрадыбыстық жүйелер, Канадада жануар анықтау технологияларымен болады, бірақ олар өте қымбат. Ал менің жобам ауылға тиімді және де қолжетімді прототип болып саналады. Сонымен қатар мен бұл жобаны тек құрылғы деңгейінде ғана емес, бағдарламалық деңгейде де дамыттым. Яғни арнайы мобильді приложение жасап, жүйені толық цифрландырдым. Құрылғының құрылымы негізінен қозғалыс сенсоры, AR сенсоры және микроконтроллер, Arduino, LED тақта, дыбыс сигналы, қуат көзі, күн панелі, 2 сенсор қатар жұмыс істейді. Бұл жалған, яғни дыбыстарды азайтады. Бұл приложение арқылы қолданушы бағанадан келетін ақпаратты тікелей телефоннан бақылай алады. Қауіпті жағдай анықталған сәтте қолданушыға push уведомление, яғни жедел хабарлама келеді. Қосымшада датчиктерден келетін мәліметтерде осыны анықталады. Жұмыс алгоритмі бірінші кезең бақылау болады, яғни бақылайды, екінші кезеңде тексереді, үшінші кезеңде шешім береді, және төртінші кезеңде приложение арқылы телефонға хабарлама келеді. Жобамның тиімділігі жол апаттарының азаюы, мал шығынының төмендеуі, жүргізуші қауіпсіздігінің артуы, яғни экономикалық үнем. Бұл тек құрылғы емес, бұл ауыл жолының ақылды қорғанысы. Бұл приложение жол қауіпсіздік жүйесі ауыл жолдарындағы малды анықтайды және де телефонға хабарлама жібереді. Құрылғыны сынап көру үшін сынап батырмасын бассақ, бұнда оңға жылжыту арқылы өздеріңіз көргенде көлікке 0,4 секунд аралығында бірден хабарлама беріледі және де қауіпсіздікке байланысты бірнеше жолдар типіне арналған. Мысалы, ауыл жолын алатын болсақ, құрылғыны осылай сынай аламыз. Және де менің жобамның ең басты тиімділігі бұл интернетсіз жұмыс істейді және де бұны приложениесіне бірлет төлем арқылы жасап, 13 мың теңгемен бұны орнатуға болады және де бұдан бөлек бұнда бағана 15 мың теңге болатын болса, ал датчиктер 10 мың көлемінде болады. Бұл өте ауыл жолына өте тиімді. Басқа мемлекеттердің датчиктермен салыстырған кезде менің жобам өте тиімді болып саналады. Қорытындылай келе, менің жобам қарапайым, қолжетімді, инновациялық және де практикалық. Осылайша менің жобам бұл тек құрылғы емес, толыққанды ақылды жүйе. Басқа шетелдік аналогтармен салыстырғанда бұл жүйе және де жоба өте тиімді болып саналады. Бұл жоба болашақтағы смарт жол инфрақұрылымының негізі. Ол электромобильдермен және де интеллектуалды көліктердің қауіпсіз қозғалуына мүмкіндік беріп, ең бастысы адам өмірін сақтауға бағытталған. Және де бұл жобаны орнату арқылы біз адам өмірін сақтай аламыз және шығынды азайта аламыз. Назарларыңызға рахмет.